Қайырлы күн, құрметті әріптестер, қадірменді конференция қонақтары. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына арналған Ұлы даланың ұлы тұлғалары атты халықаралық ғылыми-практикалық конференцияға қатысып отырған ғалымдар мен барша конференция қатысушыларына шын жүректен ыстық ықыласымызды білдіреміз. 2021 жыл қазақ елі үшін ерекше маңызды белес. Биыл қастерлі тәуелсіздігімізге 30 жыл толып отыр. Бұл қайта жаңғырған қазақ мемлекеттігінің ата-бабаларымыз аңсаған азаттықтың тұғыры нығая түскенін әйгілейтін маңызды белес. Бұл кезеңдегі ең басты да мағыналы жетістігіміз бір тұтас ел болып жаңа мемлекетті құруымыз. Іргеміздің бекіп, еңсеміздің тіктелуі. Халықаралық қауымдастықтың белді мүшесіне айналдық. Тұрақты қоғам қалыптастырып, орнықты даму жолына түстік. Бұдан бөлек, қазақ тұғырлы тұлғалары, халқымыздың ұлы ағартушысы, педагог Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығы, ақиық ақын Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығы, алаш арысы Әлихан Бөкейханның 150 жылдығы және тағы да басқа елімізге еңбек сіңген тұлғалардың мерейтойлары тойлануда. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев, ел қуатты болса, қуаныш тұрақты болады. Ғасырларды уақыт ұршығында ерген мыңжылдықтар тоғысында ұлы дала төсінде жаңа тұрпатты жас мемлекет құрылды. Атасы алаш, керегесі ағаш, қазақтың зар заманда жоғалтқан құндылықтары қайтарылды. Бары бүтінделді. Азаттықпен бірге сәулелі сәттерге толы шуақты шежіресі түзіле бастады деп, тәуелсіздіктің қазақ халқы үшін қаншалықты маңызды екенін атап көрсеткен болатын. Олай болса, халқымыздың тарихынан тағылым алып, ұлы тұлғаларды әрдайым ұлықтап жүру біздің парызымыз деп есептейміз. Осындай тарихи маңызды кезеңде өткізіліп отырған конференцияға шығармашылық табыстар тілейміз. Дорогие коллеги, позвольте приветствовать всех вас на открытии международной научно-практической конференции «Великие личности Великой степи», приуроченной к 30-летию независимости Республики Казахстан. Юбилейный для нашей страны год мы проводим конференцию, основная цель которой – утвердить единственную ценность, которая была и будет во все времена – человек, его деяние, его бессмертие. Именно о человеке, творческом, ищущем, созидающем, будут сегодня говорить деятели России и Болгарии, Турции и Узбекистана, Казахстана. Среди наших участников представители вузов-партнеров, члены редакционного совета и рецензенты нашего журнала Arts Academy, сотрудники академии, магистранты и докторанты. Мы искренне хотим поблагодарить гостей и участников за проявленный интерес к нашей научно-практической конференции и желаем всем дальнейшей плодотворной работы, интересных научных выводов, конструктивного диалога и эффективного взаимодействия. Назарларыңызға рахмет. Наша конференция – реальный вклад в проект «Великие личности Великой степи», инициированный первым президентом Республики Казахстан Нурсултаном Абишевичем Назарбаевым. Действительно, в наше время воспитание патриотизма – это залог нашей толерантности, истинной толерантности, нашего патриотизма и готовности вступить в мировой общекультурный диалог. Именно поэтому участники нашей конференции, отечественные ученые, заслуженные артисты, деятели искусств и культуры и, конечно же, наши зарубежные коллеги. Слово для приветствия предоставляется проректору по международным связям Бакинской академии хореографии Таране Мурадовой. Уважаемые коллеги, уважаемый казахский народ, я вас поздравляю с великим праздником 30-летия независимости Казахстана. Я поздравляю всех своих коллег, с которыми мы сотрудничаем многолетие и представляем искусство хореографии во всем мире. Я поздравляю от лица Бакинской хореографической академии, Национальную академию хореографии Казахстана. Я поздравляю весь казахский народ. Я желаю здоровья, процветания. С праздником, казахский народ! Благодарим вас, Тарана Мурадова. Слово для приветствия предоставляется проректору по научной деятельности и вопросам развития Казанской консерватории имени Жиганова Хайрудиновой Дилии Флюровне. Кадрли дуслар, хурматли коллегалар, хурматли конференция да катнавшилар.
Дорогие друзья, уважаемые участники конференции, прежде всего, позвольте поздравить вас со знаменательной датой – 30-летием независимости Казахстана и пожелать мира и благоденствия, успехов и процветания всему народу Казахстана. Своим коллегам, коллективу Казахской национальной академии хореографии от имени Казанской государственной консерватории имени Назима Гаязовича Жиганова и от себя лично я желаю доброго здоровья, новых взлетов и достижений в искусстве, творчестве и науке. Для нас было большой честью получить от Казахской национальной академии хореографии предложение о подписании соглашения о сотрудничестве. Мы готовы к реализации совместных научных и творческих проектов. Наше сотрудничество с казахскими вузами имеет продолжительную историю. И в частности у нас есть соглашение с Казахской национальной консерваторией имени Курмангазы и Павлодарским государственным университетом имени Тараегырова. В настоящее время в нашей консерватории обучается 12 студентов из Казахстана по разным специальностям. И стоит отметить, что Казанская консерватория сегодня занимает одно из ведущих мест по количеству иностранных студентов среди музыкальных вузов и консерваторий России. Мы активно разрабатываем программы академической мобильности, обмена студентами, научных стажировок и реализации различных творческих и научных проектов. В этом году Казанская консерватория отмечает 75 лет со дня своего основания. И хотелось бы заметить, что по версии Forbes Казанская консерватория входит в рейтинг 100 лучших университетов России наряду с Московской консерваторией имени Чайковского и Российской академией музыки имени Гнесиных. Сегодня Казанская консерватория – это ведущий научно-образовательный центр не только в Татарстане. Спектр научных интересов распространяется от традиционной музыки народов Поволжья до современного композиторского творчества. Одна из центральных тем научных исследований посвящена балету. Как известно, визитной карточкой татарского балета является всемирно известный балет «Шурале» Фарида Ярулина. И в этом году исполняется 80 лет со дня его создания. Татарский балет – это самобытное явление, которое представлено как выдающимися шедеврами прошлого века, так и новыми постановками. И среди них балет Леонида Любовского «Сказание о Юсуфе». Заглавную партию в этом балете исполнил Нурлан Канетов, выдающийся казахстанский танцовщик, солист татарского балета с 1996 по 2018 годы. За исполнение партии Юсуфа Нурлан Канетов был удостоен Государственной премии Российской Федерации в области литературы и искусства за развитие традиций национального эпоса в современных условиях диалога культур. Уважаемые участники международной конференции «Великой личности, великой степи», тематика вашей конференции транслирует глубокое уважение к традициям и мастерству великих мастеров хореографического искусства. От имени Казанской консерватории выражаю вам искреннюю благодарность и благодарность всем организаторам конференции за приглашение принять участие в ней. Хочу пожелать всем участникам плодотворной работы, интересных дискуссий, полезного профессионального обмена мнением и опытом, новых открытий и научных перспектив. Қадірлі дослар, сізге әнік сәлеметлік, хәм ижапты ұмашлар тілім. Сау болыңыз. Благодарим вас, Дилия Флюровна. Слово для приветствия предоставляется доктору PhD, ассоциированному профессору университета Ходжаели Семи Улпер Охтар, Турция. Çok değerli konferans katılımcıları, öncelikle hepinize Türkiye'den en derin saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kazakistan'ın bağımsızlığının 30. yıl dönümünü kutlayan bilimsel ve uluslararası sempozyumunuzun açılışını tebrik ederim. Her millet için şüphesiz bağımsızlıktan daha kutsal ve daha önemli bir şey yoktur. Kazakistanlılar geçiş döneminin tüm zorluklarını yaşayarak dünya sahnesine girdiler. Bağımsız, demokratik bir devlet olarak tanınma statüsüne eriştiler. Bu zorlu yolda büyük başarılar elde ettiler. Kazakistan'ı iyileştirme ve kalkındırma yolunda gösterdiği tüm çabalardan ötürü kutluyorum. Bu çabaların devamını diliyorum. Ayrıca sizlere sempozyumunuzda başarılar dilerim. Herkese sevgi ve selamlar. Hoşçakalın. Благодарим вас, Сема Улпер-Охтар. Сегодня Великая степь – это не столько географический ландшафт, сколько метафора,
связанная и с большим сердцем казаха, и с невероятными новыми горизонтами в будущее. Это фраза из выступления нашего следующего гостя Кривирадевой Божидары Искривны. Доктор PhD, ассоциированный профессор Софийского университета имени Климента Охридского и, конечно же, член нашей редакционной коллегии журнала Arts Academy. Уважаемые коллеги и участники конференции, студенты, сотрудники вуза, позвольте поздравить вам всех с проведением международной научной конференции «Великие личности великой степи». В дни конференции я желаю всем вам любви, доброты, душевного тепла и особенного желания понять друг друга и приблизиться друг к другу. Тема конференции особенно близка всем ученым, педагогам, новой формации, для которых открывают новые страны, культуры разных народов, также интересно, как осваивать новые проекты, как входить в студенческую аудиторию. Когда 4 года назад я готовиться приехать в Казахстан, мы представления в вашей стране о казахской культуре и великой степи были совершенно иными, чем те, которые я имею сейчас. Казахстан – это современное государство с уникальными историями, сохранившимися семейными связями, интересными традициями. Но за всем этим великолепием стоит великая степь, которая соединяет юг и север, восток и запад страны. Это степь, которая кормит, которая дает большие горизонты, ожидания и надежда. Это степь, которая никогда, ни при каких обстоятельствах не кончится. Сегодня понятие великой степи – это не столько географический ландшафт, сколько большая метафора, которая означает и большое сердце казаха, и безграничное стремление к новому. И потому неудивительно, что эта степь дала жизнь не только своим родным казахам, но и тем, кто был рожден в других краях. Мне бы очень хотелось, чтобы на секционных заседаниях конференции были упомянуты те люди судьбы, которые были связаны с великой и щедрой степью Казахстана. Желаю успешной работы и удачи. С уважением, доцент, доктор Божидара Искривна. Благодарим вас, Божидара Искривна. Лишь немногие остаются в нашей памяти навсегда. Облик таких людей словно отлит из золота. И не потому, что золото – драгоценный металл, а потому, что с годами золото не тускнеет. Оно теплое, точно живое. Этим высказыванием замечательного казахского писателя Ильяса Инсенберлина мы предваряем доклад Тойхан Оспановны ЗМ о выдающемся деятеле хореографии казахской степи Озбекали Жанибекове. Тойхан Оспановна, профессор нашей академии, заслуженная артистка Казахской ССР, руководитель лаборатории казахского танца, всю жизнь очень благодарно несет память о своем учителе. И в знак благодарности, возможно, и назидание тем, кто идет вслед за выдающимися учителями, мы предлагаем вам прослушать доклад Тойхан Оспановны о творчестве Озбекали Жанибекова. Саламатсыздар ма, құрметті бүгінгі конференцияға жиналған қауым. Мен сіздердің алдарыңызда ұлт руханиятының жаршысы болған тұлға деген тақырыпта Мұхтар Шаханов ағамыздың мынауыр сөзіменен бастағым келіп отыр. Айналайын нар тұлға, теңіз болсаң тартылма, өзен біткен шапқылап еріп жүрсін артыңнан. Мұхтар Шаханов ағамыз бұл өлең жолдарын Озбекали Жәнібековке арнаған екен. Тарихтың даму кезеңдерінде әр ұрпақтың атқарар өз міндеті болады. Бұл міндетті тек сол кезеңде өмір сүріп отқан ұрпақ қана атқара алады. Себебі ол өткен менен болашақтың көпірі. Ал халықтың рухани құндылықтарын сақтап, келешекке жеткізу
кім-кімге де жеңіл жүк емес. 20-шы ғасырда қазақ халқының өнері сахналық түр алып, Европаның кәсіби өнерін үлгі етті. Бұл кезеңде халықтың рухы көтеріліп, ұлттық құндылықты қастерлей отырып, талай дүниені сахналағаны мәлім. Халықтың ғасырлар бойы дам үстінде болған жыр дастандары мен аңыз жырлары осы тегеурінді өнер түріне негіз болды деуге болады. Алғашқы драмалық қойылымдар, алғашқы музыкалық пьеса, алғашқы опера, алғашқы балет деп тізіп айта беруге болады. Осындай ауқымды шаралардың іске асыруда өнерпаздармен қатар талай қоғам қайраткерлері де еңбек еткені мәлім. Өнерпаздың бойындағы талантын қалтықсыз халыққа беруіне мүмкіндік жасап, қамқорлық көрсете отырып, жол сілтеген тұлғалар тарих қойнауына еніп барады. Осы бір кезеңді тілге тиек еткенде, Темірбек Қараұлы Жүргеновті алға тартарымыз хақ. Осы қайраткердің атқарған істері бүгінгі күнге дейін қазақ өнерінің дамуына жол сілтеуші іспеттес. Жүргенов 20-шы ғасырдың 30-шы жылдары өткен тарихта қалған мәдениеті мен өнерін жандандырып, халықтың өзіне қайтарған жан деп білсек, осы ғасырдың 60-шы жылдарынан өмірінің соңына дейін халқына қалтықсыз еңбек еткен адам Өзбекәлі Жәнібеков. Балалық шағы Ұлы Отан соғысына тұспа-тұс келген ағамыз қазақ ауылында дүниеге келіп, сол ауылда мектепті бітірген. Білімге қол созған Өзбекәлі Жәнібек Алматыдағы Абай атындағы педагогикалық институттың тарих факультетін тамамдап, еліне мұғалім болып оралады. Міне осы кезеңнен Өзбекәлі Жәнібектің өмірі қоғамдық ортада жетілуге бет бұрған деуге болады. Мектепке класс жетекшісі жұмысын қоса атқарған жас өз оқушыларымен игі шараларға араласа бастайды. Өзбекәлі Жәнібектің өз сөзімен айтатын болсақ, шәкірттердің өзара достық, бауырмалдық қарым-қатынаста болуын қадағалаудың өзі ұйымшыл, ауыз бірлігі, ынтымағы күшті оқушылар ұжымын қалыптастыруға ықпал етеді екен дейді. Мектеп мұғалімінен республикаға белгілі қоғам қайраткерлігіне көтерілген Өзбекәлі Жәнібектің өмір өткері қиын да қызықты болған. Бұл кісінің ұлтжандылығы екінің бірінің маңдайына бітпеген, санасына дармаған. Осы ол 15 жыл аудандық, облыстық жастар ұйымын, ал 8 жыл бойы Қазақстан Комсомол жастар одағын басқарған жан. Өзбекәлі ағамыздың естеліктерін оқып отырсаңыз, сол кезеңдегі орталық комитеттің қаулысымен ауыл жастарын қой бағуға, былайша айтқанда шабан бригадасы және трактор бригадаларында істеуге міндетті деп қаулы шығарады. Осы қаулыға Өзбекәлі ағамыз қарсы шыққан. Оның себебі бұл жұмыстарға тек ауыл жастарына қатысатын болғанда, ал Өзбекәлі ағамыздың ойынша қой соңында жүрген жастар білімнен қол үзіп қалуы мүмкін. Ал тек қыздардан трактор бригадасын құруға түбегейлі қарсы екенін сол орталық комитет басшыларына бұқпан тайланын баяғы айталған. Тіптен лауазымы өзінен жоғары басшыға қыз баланың майсасып жүруіне түбегейлі қарсымын. Сіз өзіңіз қызыңызды осы бригадаға жұмысқа жіберер ме едіңіз? Деп әңгімені тікесінен айталған. Қазақстан жастары одағын басқарған кезеңде шығармашыл жастарға қолдау көрсете алған Өзбекәлі Жәнібек талай таланттың көзін ашты, жол сілтеді. Ал Қазақстан орталық партия комитетінің жолдауымен жаңадан ашылып жатқан Торғай облысында идеологияны басқарған жылдары Өзбекәлі Жәнібектің атқарған ұшан теңіз еңбегін арқа елі ешқашан ұмытқан емес, осы уақытқа дейін аңыз қылып айтып жүр. Өзбекәлі ағамыз ұлттың рухани құндылықтарын түгендеуге бар күшін салып жұмсаған қайраткер. Оған дәлел ағамыздың еңбек еткен жерінің бәрінде ізі сайрап жатыр. Торғай облысында қызмет атқарған аз уақытта музейлер мен театр, филармония ашып, онда фольклорлық шертер ансамблін құру арқылы шығармашыл жастарға шабыт пен қатар өнерде
өзін табуға үлкен мүмкіндік бергеніне сол елдің тұрғындары куә. Осы жолдарының алдарыңызға шығып отқан мен сол жастардың бірі болатынмын. Сол кезеңді Тұманбай Молдағалиев ағамыз бір шумақ өлеңімен былай деген екен. Ол маған өзіме тіке қатысы бар өлең сияқты көрінеді. Мүмкін саған бала болып көрінермін. Мен алыстан шақырған өрім едің. Жетім күнде аяла алақан болып, жетуіме жәрдемші болып едім. Қалай дөп басып айтылған. Мен сондай жан едім. Өнерге келген уақытта. Өзбекәлі ағамыздың жылы алақанына кәдімгі соғысының қамқорлығымен өскен жанның бірімінен мені алдарыңызда отырған. Алматыда мәдениет министрлігі мен облыстық атқару комитетінде қызмет атқарған жылдары да жемісіз болған жоқ. Ықылас атындағы республикалық музыка аспаптар музейін ашып, сол музейде сазген ансамблін, Алматы облыстық филармониясы жанынан Адырна фольклорлық, Алтынай халық би ансамбльдерінің құрылуы да ағамыздың еңбегі десек болар. Торғай облысына Мәскеу қаласында театр өнері институтын бітірген 17 жас актерді арқалыққа алып келіп, театр ашуы үлкен ерлік болды. 70-ші жылдың аяғында құрылған облысқа театр өнерін көрсететін ғимаратта жоқ болатын сол кезде. Қаланың жалғыз қонақ үйінің бір қабатын босатып, театр артистерін орналастырғанын өз көзімізбен көрдік. Ол жастардан бір жыл бұрын келген біз филармония артистері жатақханада жататынбыз. Ал Қазақстанда құрылған алғашқы фольклорлық шертері ансамбліне үлкен қамқорлық көрсетіп, осы ансамбльдің репертуарын қалыптастыруда, ежелгі музыкалық аспаптарды енгізуде, киім үлгілерін дұрыс тігілуінде көп қолғабыс тигізген жан. Ел басқарып отырған лауазымы биік басшының осындай барлығына қалай қолы жетті, қалай уақыт тапты деген ой осы уақытқа дейін бізді мазалайды. Сол 60-70 жылдары қазақ биінің дамуы көңілден шыға қоймайтын. Оның өзіндік себебі де болды. Ел арасында қазақта би болмаған деген ұғым мықтап тұрып орнығып алған болатын. Міне осы ұғымды жоққа шығаруда ағамыз тарихшы, этнограф, ғалым ретінде өз ойын дәлелдей отырып жеткізді. Және осы бағытта ауқымды істер атқарды. Қалыптасып қалған осы ойды бұзу оңай болған жоқ. Мәскеу, Ленинград қалаларында би өнерін жоғары білім алып келіп, елге қайтып келіп жатқан аға буын хореограф мамандар бар күш жігерін классикалық балет өнерін жетілдіруге жұмсады. Өзбекәлі Жәнібек ағамыз халық арасынан шығып, би мәдениетін зерттеп жинақтау туралы жаңа оқу бітіріп келген Болат Аюхановқа ұсыныс жасағанын айтқаны бар еді. Дей тұрғанмен Болат Аюханов классикалық балет өнерін дамыту бағытында жұмыс атқарғысы келетінін айтып, бұл ұсыныстан бас тартады. Ол кісі бас тартты деп қарап отырмаған Өзбекәлі Жәнібек қазақ биін зерттеп зерделей алатын адамын іздестіру үстінде болды. Өз ағаң халық биін белгілі бір деңгейде шет мемлекеттерге шығару мақсатында 1968 жылы дүниежүзілік жастар мен студенттердің 9-шы фестиваліне жас биші Гүлжан Талпақованы Болгарияның София қаласына жіберген болатын. Гүлжан апамыз сол фестивальден лауреат атанып келіп, кейін үлкен бір елдің өнерін дамытқан биші халық артисі атағына дейін көтерілді. Жоғарыда тілге тиек еткен Өзбекәлі ағамыз Торғай облысының Арқалық қаласында музыкалық драма театрын ашқан болатын. Оған Москвадан келген біздің қазақ жастары негіз болды. Енді сол жастарға білім берген оқытушыларын театрдың әрбір премьерасына шақырып отыратын. Соның бірі Владимир Константинович Смирнов жиі келетін. Сол кісіге маған тек ақша тауып кететін адам емес, осы қазақ би өнерін зерттеп зерделей алатын адам тауып беріңіз деп қолқа салады. Не Смирнов сол кезде Москвадағы МХАТ школ студия деп аталынатын актерлік жоғары оқу орнының доценті Галушкевич Всеволодская Ольга Всеволодовна мен таныстырады өз ағаңды.
Бұл 1973 жыл болатын. Ольга Всеволодовна жалпы өзінің ортасы сондай ғылымға бейім болды. Оның әкесі Всеволод Гернгрус, 20-шы ғасырда орыс театрының сыншысы, фольклор жинаушы, алғаш рет мына кеңестік одақта этнографиялық театр ашқан адам болды да, ал анасы үлкен скульптор болатын. Енді осындай ортада өскен Галушкевич халықтық этнографиялық бейлерді сахналауда қазақ халқының салт-дәстүрі мен әдет-ғұрпына ерекше көңіл бөлді. Қазақ халқының өткен тарихына зер сала отырып, өлең жырларына нәр алған балетмейстер соның барлығын ұлттық би өнеріне келелі үлес қосуда өз шығармашылығына қайнар көз, құнарлы өріс ретінде пайдалана білді. Өзбекәлі ағамыздың хореограф Галушкевичпен кездесуі осы бүгінгі әңгімені айтып отқан менің да шығармашылығыма да өз ықпалын тигізді. Ерте заманнан бастау алған қазақ би мәдениетінің халықпен бірге жасасып келе жатқан өнер түрі екен тарихшы, этнограф, өнертанушылар, саяхатшылар айтып кеткен болатын. Бұл мәселеге көптеген орыс, Еуропа адамдары да назар аударған. Ал Сарынова, Әбіров, Жиенқұлова, Ілияс Омаров қазақ биінің халықтың рухани мәдениетінің бір бөлігіне айналғанын көрсете алды. Дегенмен тарих қойнауына қарай терең бойламаған сияқты. Қазақтың көп салалы өнерінің ішінде халықтың рухани тарихымен бірге жасасып, біте қайнасып, даму мен қалыптасудың сан қилы өткелдерінен өткен би өнерінің алар орны ерекше екені сөзсіз. Өзбекәлі ағамыздың алдында осы өнер әріден зерделеніп, зерттелсе деген мақсат тұрды. Бұл мақсатты іске асыруда мәскеулік Всеволодская Галушкевичтің еңбегі ерен екенін бүгін көріп отырмыз. Сол 70-ші жылдардың басында Торғай облыстық филармониясы жанынан Қазақстанда алғаш құрылған фольклорлық шертер ансамблінің репертуарына ұлттық тақырыптағы билерді енгізе бастадық. Алғаш сөрдің шалқыма күйіне қойылған шалқыма биі сахналанды. Бұл бидің ерекшелігі біздің ел арасына жинаған қимылдарды енгізуіміз, әрі қол өнерінің бір түрі деп сахнаға торсықты ала шыққанымыз болды. Ол сонысыменен жаңа дүние ретінде қабылданды. Биде қыздың жалпы поэтикалық бейнесі ғана көрсетілді. Ол мынау қазақтың қымыз асын дайындау, соны торсық арқылы жеткізу, бидің аяғында торсықты алып барып музыканттарға қымызын құйып, халықты айналып шыр көбірек айналып келіп, халыққа тәржіме ету арқылы бітіретін. Осы торсық бүгінгі күні менің қолымда бар. Ол біздің белгілі Дәркембай Шоқпарұлының жасаған торсығы, теріден жасалған. Осы жерде біздің Қазақ ұлттық хореография академиясында қазақ биінің зертханасы бар, сол жерде тор. Ал енді осы шертер ансамбліндегі репертуар арқылы Қылышпан биде қылыш, жестірнақта қолға киілетін жезден жасалынған тырнақ деген сияқты, Алтынайдың кез басында сабау, сол көп деген дүниелер сахнаға шықты. Биге ел арасында орындалып жүрген би қимылдарын жинастыруда Торғай әуендері фестиваліне келген кезінде ән айтып би билеген Қарсақ Қопабайұлымен кездесіп, бірнеше би қимылдарын қорға енгіздік. Өзбекәлі Жәнібеков ағамыздың үйіндегі Қалихан апамыз да біраз қимылдар көрсеткен болатын. Бүгінгі күні ол қимылдар да біздің билерімізде қолданылып жүр. Бұл біздің алғашқы қадамымыз. 20 жылға жуық Всеволодская Галушкевичпен бірге атқарған жұмыстарымыз жемісіз болған жоқ. Кейін Алматыда Ықылас атындағы музыкалық аспаптар музейінде белгілі биші Үсен Мақанменен мен қазақтың фольклорлық этнографиялық билері атты концерттік бағдарламада 13 биді көрерменге тартып еттік. Ол 84-ші жыл болатын. Міне осы бағдарламадан кейін Өзбекәлі ағамыз біраз би жиналды ғой, енді ансамбль ашсақ болады деген ұсыныс жасап, Алматы облыстық филармониясы жанынан Алтынай
мемлекет халықпен ансамблі құрылған болатын. Осы орайда Әбіш Кекілбаевтың мына бір сөзін келтіргенді жөн көрдік. Өзбекәлі жүріп кеткен жерлердің тасына дейін сөйлеп жатыр дейді. Оған дәлел бар. Біздің сайыз, бақ сойыны, алқа отан билерінің бәрінде таста қашалынып алынған суреттер қолданыс тапты. Өзбекәлі ағамыз бен Всеволодская Галушкевичтің бір-біріне деген сыйластық қарым-қатынасы Ольга Всеволодовнаның өмірден өткенше суымаған қалпында қалды. Қандайда болмасын би қойылымын сахналдауда киімін, музыкалық негізін алған кезде соның бәрінде де Ольга Всеволодовна Өзбекәлі ағамыз бен ақылдасып отыратын. Ольга Всеволодовна дүниеден өткенде Өзбекәлі ағамыздың қолында бақсы ойыны деген еңбегі қалыпты соғысына. Соны аға қатты ауырып жатқан кезеңдері болатын, дегенменен аяғымен жүріп келіп филармонияға суреттерге түсіріп, Ольга Селдің билерін ноталық материалдарын қосып, 96 жылы бақсы ойына атты еңбегін кітап қып шығарып кетті. Өзі кіріспе сөзін жазып, бұл кейін оған дейінде кім Ольга Селдінаның 20 жылдық еңбегінің бірінші 10 жылдығы жай би қойымен ептеп сол материал жинаумен өткен болса, кейінгі 10 жылдығында кітаптар жазумен өткен сияқты, оның қазақтың бес биі, қазақ би мектебі, жаңа бақсы ойыны деген еңбектері бүгінгі күні біздің қолымызда бар. Ал енді Өзбекәлі ағамыздың өзінің бүгінгі күнгі бізге жазып қалдырған керемет-керемет еңбектері қолданыста жүр. Олар «Культура казахского ремесла», «Эхо по следам легенды о золотой дамбре», «Уақыт керуені», «Жолайрықта», «Тағдыр тағылымы» екі томдық, сонымен қатар «Қазақ киімі» екі томдық осы еңбектерінің барлығы біздің балдарымызға рухани азық болып отырғанын рас. Заманауи қоғамдық халықтың рухани қажеттілігін қанағаттандыруда да би өнерінің де орны ерекшеленіп отыр. Осы жолда Өзбекәлі ағамыздың атқарған шаң теңіз еңбегінің бір шетінде жүріп, қолғабыс көрсеткенімді өзім мақтанышпен еске аламын. Өзбекәлі ағамыз ұлттың рухани құндылықтарын түгендеуге бар күш-жігерін жұмсады. Халық биінің жаңа дәуірі өз ағаңның қолдауымен басталған болатын. Бұл қазақ би мәдениетін қайта өрлеу кезеңі болды. Өнерде жол көрсетіп, жылы алақанымен маңдайымыздан сипаған өнер адамдары біздер үшін Өзбекәлі ағамыз ұлы тұлға. Солай болып қала бермекші. Өз ағаңның арқасында соғысының қамқорлығын сезіне жүріп, берген бағыт-бағдарының арқасында қоғамда өз орнымызда алуымызға жол көрсеткен осы асыл жанды аруақта есімізде сақтаймыз. Өмір жолы аяқталар кездерінде естеліктерінде былай депті. Ата-баба мұрасының қалдықтарын, халық сәулеткерлігін, ойы өрнекті, ұлттық киім кешекті зерттеп білумен біресе құрып бітуге айналған ескі кілем нұсқаларын, көне музыка аспаптарын қайта ұқсатумен, халық билерін қалпына келтірумен айналысам деп жанығуға тура келгенін айта келіп, лауазымды қызметтердің шығармашылық айналысуына уақыт қалдырмағанына өкініш білдіреді. Дегенмен, мен жаңа өзім айтып кеткен, осыншама еңбегін жазып қалдырды. Бұл еңбектің бәрі кейін ағаның есейген 80-ші жылдары жазылған дүниелері болатын. Осындай істер атқарған өз ағаның өмірін өзіндік өнегесі мен ел жадында мәңгіге қалар, тағылымы мол ғибаратты өмір деп білеміз. Жаңа Мұхтар Шаханов ағамыздың сөзімен бастап едім. Соғысының
Мне сенде жаны мұхит жандар мен бірге бізге сұлу көрінеді замана деген жол шумақтарымен ойымды аяқтайын. Біз үшін, соның ішінде Қазақстанның замандас өнер жандары үшін өз ағам ұлы тұлға бол қала бермекші. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Благодарим вас, Тойхан Успановна, за столь замечательный доклад. Краеугольным камнем современного образовательного процесса является воспитание без пафосного патриотизма. Именно этот патриотизм является основой и любви к своей земле, к своему народу, к человечеству. Именно поэтому сегодня все наши вузы-партнеры откликнулись на нашу конференцию и сегодня с нами. С приветственным словом к участникам конференции обращается Весела Казашка, доктор PhD, ассоциированный профессор Академии музыки, культуры и искусства профессора Диамандиева, Болгария. Уважаемые коллеги, студенты Казахской национальной академии хореографии, от имени руководства Академии музыки, танца и изобразительных искусств Республики Болгария поздравляем вас с праздником проведения второй международной научной конференции «Великие личности Великой степи». Наука и искусство являются важнейшим инструментом для трансформации мира, обеспечивая удовлетворение запросов общества, повышая уровень и качество жизни, создавая благоприятные условия для развития. Судьба человека, его духовные ценности, профессиональный вклад в культуру, образование, искусство своего народа – это область, достойная постоянного изучения. Великий шелковый путь сыграл большую роль в развитии экономических и культурных связей народов Европы, Азии, Кавказа и Китая. Служил проводником распространения технологий и инноваций, в том числе в искусстве, танцы, музыка, изобразительное искусство, архитектура, религии, технологии, само производство шелка, а также бумага и другие. Великий шелковый путь впервые соединил степи и горы. Разные народы сегодня проявились другие формы объединения, среди которых международные научные мероприятия, встречи, интерактивные площадки, конференции. Академия музыкального, танцевального и изобразительного искусства имени профессора Диамандиева, город Пловдив, желает всем участникам конференции здоровья, результатной деятельности, глобальных научных открытий, ежедневной энергии, процветания. Находясь у начала очередного учебного года, мы выражаем уверенность в скором получении первых серьезных результатов нашей совместной научной деятельности на благо Казахстана и Болгарии. Благодарим вас, Весело. Звание «Великий человек», «Великий сын своего народа» очень ответственно. Как правило, надо прожить непростую, но очень красивую благородную жизнь, чтобы потом, спустя годы и годы, твое имя озарилось этим званием, чтобы последователи пошли твоей дорогой. Я думаю, что хореографы разных выпусков, хореографы, выпустившиеся из Алматинского хореографического училища имени Селезнева, с гордостью назовут основателя этого училища великим сыном казахских степей. Именно об этом повествует старший преподаватель кафедры режиссура нашей академии Анвара Ариповна Садыкова. Здравствуйте, уважаемые слушатели, участники Второй международной научно-практической конференции «Великие личности Великой степи». Сегодня вашему вниманию мы хотим представить историю выдающейся личности казахского балетного искусства Александра Владимировича Селезнева. Прежде чем начать, я хотела бы вашему вниманию представить вот эту книгу под названием «Наш Александр Селезнев».
моих руках это уже третье издание. Книга опубликована известным издательством «Лань» и «Планеты музыки», расположена в городе Санкт-Петербург. И сегодня, рассказывая об Александре Селезнёве, я, конечно, во многом бы хотела опереться на этот труд. Авторами-составителями этой работы являются профессор Жуйкова Людмила Антоновна, кандидат искусствоведения Дамир Дусенович Уразымбетов и я, Анвара Садыкова. То славная летопись истории первой балетной школы Казахстана начинается в 30-е годы 20 века. Начинается интенсивное освоение новых жанров искусств, таких как опера, балет, симфония. И в 30-е годы поэтому в республике впервые приступают к подготовке профессиональных актеров, музыкантов и танцоров из числа коренного населения. В 1934 году музыкальная студия при Казанском драматическом театре преобразовывается в Государственный музыкальный театр, который становится театром оперы и балета имени Абая. И в связи с открытием этого театра назрело общество необходимое в подготовке национальных балетных кадров. И таким образом, в 1934 году, 1 сентября, начинает свою деятельность балетная школа, первая музыкально-хореографическая школа, которая является ныне Алматинским хореографическим училищем имени Селезнёва. И первым художественным руководителем этой школы становится Артёмович Александров Мартиросянс. С его именем тесно связано формирование первой балетной труппы театра. И первой победой работы школы становится выступление наших учащихся на первой декаде казахского искусства в Москве в 1936 году. И если мы будем говорить о Александре Владимировиче Селезнёве, то впервые с казахстанским искусством он знакомится именно на этой первой декаде в Москве. Александр Владимирович Селезнёв, это с его именем связана особая страница истории становления и развития профессионального хореографического искусства нашей республики. Он родился 22 ноября 1906 года, он уроженец Петербурга, родился он в пролетарской семье, рано начал свою трудовую деятельность. В 1923 году он поступает на вечерние курсы Ленинградского хореографического училища и будет обучаться у хранителей исконных традиций русского балета. Это Семенова, Леонтьева, Пономарева, Монахова, Ширяева, Вазы. После окончания учебы он становится артистом балета. Его приглашают в Ленинградский театр музыкальной комедии. Далее он с передвижным, Московской передвижной оперой работает в разных городах Советского Союза. Очень важным моментом будет его деятельности. Это, конечно, с 1931 по 1934 год на сцене Академического театра оперы и балета имени Кирова и его работа на сцене Большого театра СССР. В пик своей, так скажем, сценической деятельности он продолжает учиться и заканчивает курсы педагогики классического танца в Москве. Все это, конечно, станет огромным багажом в его работе в качестве педагога и художественного руководителя уже в Казахстане. Как я уже говорила, в 1936 году он знакомится с представителями казахстанского искусства, и далее он принимает приглашение правительства Казахской ССР оказать творческую помощь в деле освоения классического балетного наследия. Он приезжает в Казахстан, становится премьером театра, будет исполнять главные партии текущего балетного репертуара. И параллельно со сценической деятельностью он начинает свою работу педагогическую вот, в музыкально-хореографической школе. Важный шаг в истории развития хореографического образования становится тот факт, что Александр Владимирович Селезнёв ставит казахстанскую балетную школу, переводит, вернее, учащихся на программу обучения Ленинградского хореографического училища.
это все занятия начинают проводиться в основном именно по системе Ленинградской школы. И для него было важным таким моментом отделить музыкальное отделение и сделать хореографическое отделение самостоятельным и преобразовать хореографическое отделение в хореографический техникум, ныне вот училище. И первой победой в этом станет им организованный и педагогами отчетный концерт, который состоялся в 1938 году. И самое удивительное, когда открываем мы программку этого отчетного концерта и видим репертуар, то действительно удивляемся. Он в 1938 году поставят Шопеняну и Половецкие пляски. И многие коллеги говорили, может быть, надо было что-то взять проще, но Александр Владимирович Селезнев говорил о том, что мне хотелось приобщить детей к самому лучшему, что есть в русской хореографии. То есть с самого начала была взята такая, скажем, высокая планка. В 1939 году для училища специально отстраивается балетное здание. Ныне это, в этом здании располагается консерватория имени Курмангазы в Алмате. И вот на этой базе впервые в Казахстане будет поставлен балет Александр Владимирович Селезнев, балет «Бахчисарайский фонтан», где главные партии будут исполнять его ученики: Манасов партию Нурали, Асия Сулейменова партию Марии, а Джоатаров партию Заремы. Об этом периоде очень замечательно вспоминают его ученики, и, конечно, эти воспоминания для нас очень ценны. В 1941 году на базе училища будет поставлен следующий спектакль, это балет «Жизель Адана» в честь столетия первой премьеры балета на сцене Гранд-Опера. И далее, конечно, очень сильно будет расширяться репертуар первой балетной школы Казахстана. Надо сказать и подчеркнуть, что Александр Владимирович Селезнев, он был педагогом от Бога, влюбленным в свое искусство, знающим его до тонкостей. Прививая своим ученикам высокие традиции Петербургской академической балетной школы, он работал не только над хореографическим текстом, а прежде всего над художественной выразительностью образов. Он учил детей вслушаться в каждый нюанс музыкального произведения, заставлял самих обосновывать каждую позу, каждое движение, давая возможность ребенку работать над собой самостоятельно. Он будил в учениках творческую фантазию. Наряду с профессиональной деятельностью как педагога, конечно, Александр Владимирович Селезнев очень многим ребятам заменил родителей, заменил отца. Он был им вот буквально всем, и папой, и мамой, педагогом, наставником. И его ученики вспоминают о таком моменте, когда Александр Владимирович в буквальном смысле жил в каморке медпункта при училище и всегда заглядывал в столовый интернат и лично следил за тем, как кормят детей. И нередко были моменты, когда ребята забивались к нему в каморку, сидя на его железной кровати с досками, слушали рассказы про Мариинку и Большой театр, где он работал в 30-е годы. И все любили его, а дети, оставшиеся без родителей, не чувствовали безотцовщины. И, наверное, не случайно все очень ласково называли Александра Владимировича Селезнева дядей Сашей. Годы Великой Отечественной войны, сложные годы, в буквальном смысле, когда все выживали, Александр Владимирович Селезнев не прерывал, вот беспрерывно шел учебный процесс, несмотря на все сложности. И мне бы хотелось все равно зачитать воспоминания его ученицы в будущем, которая станет народной артисткой Казахской ССР Инессы Ивановны Манской. «В военное время мы все голодали. Алмата изо всех сил помогала фронту. Страшно, когда в школе твои сверстники падают от голодного обморока. Каждый день в одно и то же время по моей улице возили хлеб с хлебзавода по магазинам. Каждый день я видела, как на улицах
Пешеходы падали в обморок от запаха хлеба из проезжающей телеги, охраняемой автоматчиками. Странно, но на уроках танца моего учителя обмороков не было, хотя мы питались одинаково. Ведь наши физические нагрузки превышали во много раз нагрузки в обычной школе. Вдохновение и атмосфера творчества спасало от сонливости и неизбежных обмороков. Все, что у меня было на день, это 200 граммов серого хлеба. Неустроенность, жуткая бедность, бесконечный голод и нищета не мешали Александру Владимировичу преподавать на самом высоком уровне. Это была особая порода талантливых людей. Сегодня они редкость. Честь и совестливость были их сутью и кредо в жизни. В годы войны к нам в Казахстан в эвакуацию приезжает великая русская балерина Галина Сергеевна Уланова. Именно на годы войны приходится первый выпуск хореографического училища. И Галина Сергеевна Уланова будет не только балериной театра, оперы и балета имени Абая, но и первым председателем государственных экзаменов балетной школы Казахстана. Вообще приезд Галины Сергеевны Уланов в Алма-Ату стал огромным событием в культурной жизни Казахстана и значительно поднявшим уровень его балетного искусства. В 1950 году происходит очень важное событие в истории казахстанского балетного искусства. Это первое всесоюзное признание нашей школы. В 1950 году состоится второй всесоюзный смотр хореографических училищ в Москве. И это был смотр достижений балетной педагогики, явивший большим событием в жизни советской хореографии после военной поры. И надо подчеркнуть, что после Московской и Ленинградской балетной школ третье место занимает наша казахстанская балетная школа. И Казахстан представляли воспитанники Александра Селезнева. Это Сара Кушербаева, Заурбек Райбаев, это Софья Тулусанова, Гани Акжанов, Галия Урманова и другие, которые потом впоследствии станут гордостью казахского балета. Сара Идрисовна Кушербаева, которая вспоминает и которая рассказывала так. «Класс, в котором мы учились, был смешанный. Я училась вместе с Соней Тулусановой, Заурбеком Райбаевым, Азербайджаном Мамбетовым, Гани Акжаном, Тамарой Пылковой, Александрой Орловой. Состав класса был довольно незаурядным. Все мы были очень энергичными, постоянно фантазирующими детьми. На уроках Александр Владимирович был очень строг, и мы доверчиво подчинялись ему, быстро набирая силу и мастерство». Но несмотря на требовательность Александра Владимировича Селезнева, он был очень добрым человеком. Никогда не забуду его большие голубые глаза, которые учились любовью к детям и бесконечным пониманием. Мы, обделенные многими военные годы, тянулись к нему и любили его. А он старался дать нам все. Учил, заботился и воспитывал. Александр Владимирович Селезнев подготовил 17 выпусков. Его ученики являются гордостью казахстанского хореографического искусства. Это народные артисты и заслуженные артисты Казахской ССР. Даурен Абиров, Заурбек Райбаев, Булат Аюханов, Сара Кушербаева, Инесса Манская, Ракуль Тажиева, Абдохим Асылмуратов, Софья Тулусанова, Леонид Таганов, Эдуард Мальбеков, Гани Акжанов, Урманова и многие-многие другие. Он готовил не только будущих артистов балета, но и понимал, что надо готовить национальные кадры в области педагогики. И он своих учеников активно стал отправлять обучаться в Ленинград и в Москву, где они могли получить высшее образование в области педагогики. И среди них такие имена, как Раиша Мардена Ильчебекова, Алиса Гайнулевна Габитова, Ишпуль Кавкуловна Алзоева, Куаныш Майлиновна Жакипова, Светлана Мгалиновна Урызбаева, Раиса Мустайна Курпешева и многие другие. Александр Владимирович Селезнев большое внимание уделял воспитанию национальных кадров. Он думал о создании национальной школы казахского балета. И вот слова из его письма 1957 года к ученице Войцеховской. «Казахстан и казахи. В этих двух словах весь смысл моей работы, моего труда
и моих обязанностей, иначе не может и не должно быть. Этой мечте Селезнёва суждено было сбыться. Ныне казахстанская школа балета существует и развивается наряду с ведущими мировыми школами хореографии. Она формировалась усилиями деятелей как ленинградской, так и московской ветвей русской хореографической школы. Слияние с национальными казахскими традициями и родился феномен казахстанского балета, известного во всем мире. Селезнёв доказал всей своей деятельностью, что истинный патриот балетной профессии и нашей казахской земли. До конца дней своих Селезнёв оставался в Алмате, и его заслуги были высоко оценены казахским правительством. Он стал народным артистом Казахской ССР в 1955 году, награжден орденом «Знак почета», орденом Трудового Красного Знамени и медалью за доблестный труд. Александр Селезнёв трагически погиб в 1961 году, спасая своего воспитанника. В 1988 году Алматинскому хореографическому училищу присваивается имя Александра Владимировича Селезнёва. Сегодня традиции, заложенные Александром Владимировичем Селезнёвым, продолжаются и в стенах Алматинского хореографического училища, и уже в стенах нового учебного заведения Казахской национальной академии хореографии, которая была создана в 2016 году в городе Нур-Султан. Здесь работают педагоги, которые свою педагогическую деятельность начинали в стенах Алматинского хореографического училища. Поэтому традиции, заложенные дядей Сашей, они продолжаются. И сегодня у нас действующих 4 балетных театра, что говорит о том, что эта профессия, она востребована, и что сегодня наши ребята являются лауреатами престижных международных конкурсов. И все это является таким ярким показателем того, что казахстанская балетная школа продолжает свое развитие. И в этом огромная-огромная заслуга Александра Владимировича Селезнёва. Благодарим вас, Анвара Ариповна. С приветственным словом выступает наш гость из Турции Адилов Марлен Ерланулы. Университет Токат Гази Осман Паша, Турция. Армысыздар, ардақты ұстаздар, құрметті ұйымдастырушылар мен қатысушылар. Алдымен құрмет білдіріп, мені осындай игі жиынға шақырғандарын үшін академия басшылығы мен ұйымдастырушы алқаға алғыс айтам. Іс-шара өз деңгейінде жақсы өтіп, ел мұратына жарар алқалы пайдалы отырыстан жалғасын таба берсін. Абай қазақтың ұлы ақыны деп босқа айтпайды. Қазіргі жазба тілдің негізгі қалаушыларының бірі деген де қате емес. Неге десек, Абай өмір сүрген уақытта әлі де Шағатай шаһының ықпалында еді. Қазақ халқы қазақ тілінде сөйлескенімен ресми хаттар мен жазбаларда Орта Азияның ресми тілі пайдаланылған. Оған дәлел ретінде Абайға дейінгі көп мәтіндердің Шағатай стилінде жазылғанын айтуға болады. Мысалы, 18-19 ғасырдағы хандардың ресми хаттары мен алғашқы газеттердің тілі қазақ ауыз екі тілінен әлде қайда өзгешеді. Яғни онда кітаби тілдің элементтері басым болатын. 17-18-19 ғасырда қозғалды да көргенімізде, оның тілі Шағатайшаға жақын екені аңғарылады. Абай сол кезеңнің жазба тілін жақсы біліп тұрса да, өзін шығармаларындағы қазақ даласындағы қазақ ауыз екі тілінде жазып, оны жазба тілі дәрежесіне жеткізгендердің бірі болды. Бірақ кей қара сөздері мен алғашқы өлеңдерін қазақтың ескі жазба тілінде жазғанын көреміз. Абай өлеңдерін көнеден келе жатқан қазақ тілінде жазғандықтан он шығармалары күллі қазақ жеріне тарады. Абайдың қолданған тілдік элементтері қазір Қазақстан әр өңірінде айтылады. Мәселен, айланды, беркінді, біратала, есіту, жолғасу, инану, қары, нажағай, соңра, сүру, сықылды, турасында, ұшмақ, шүйінші деген сөздер тек Семейде емес, оңтүстікте, батыста айтылады. Сонымен ақын халық тіліндегі элементтерді өзін шығармаларына қосқан. Ақын тіліне тән осындай әдеби тілден өзгеше қолданыстарды қазіргі тілге сай өзгерту ақынға жасалған қиянат деп білеміз. Мысалы,
ақын қара сөздерінде дағы деген шылауды көп қолданған. Мәселен, 23-ші қара сөздегі елдің жұбанышы жалғыз бізбе, елдің бәрі сүйіп жуақ жүр ғой, көппен көрген ұлы той, көппен бірге болсақ болады дағы деген сөз қазіргі жазбаларда көппен көрсе болады да деп қазіргі әдеби тілге сай өзгертілген. Абай тілі негізгі ерекшелігі күнделікті тұрмыста жұмсалатын асық, әжеттес, әм, бұл, дұспан, ұлаш, ырза, ырас секілді қарапайым арабша парсы лексиканың қазақ тілін заңына сәйкес бейімдеп айтылуы. Абай бұл сөздерді арабша парсы сөздердің қарапайым лексиканы қазақ тілін заңына сәйкес өзгертіп айтқан. Ал діни сөздер мен діни әдебиеттерде қолданылатын арабша парсыша сөздерді тап сол түпнұсқа қалпында жазған. Абайдың діни сауатты болғанын оны бұл сөздердің араб тілінде сәйкес жазған көрем байқаймыз. Мәселен, қапы қалма деген ғафыл қалма деп жазылған. Мәлім деген сөз мағлым деп жазылған. Ораза деген руза деп жазылған. Есеп қисап деп жазылған. Момын деген сөз мүмин деп жазылған. Бейнет деген сөз михнат деп араб тілінің заңына сәйкес жазылған. Абай қазақ тілін қолданып халық тілінде жазғанын, он орысша сөздердің сол кезде қазақтардың тіліндегідей жазғанынан әбден көріп байқаймыз. Мысалы, лапке, мәліш, самородной, сияз, ысташын, ұшшот, пошал деген сөздер қазақтың ауыз екі тіліне тән, қазақтың тіліне тән. Бұларды Абай орыс тілінің орфография заңын ұстамай халық тілінде жазған. Абайдың көнерген сөздерді де басқа ақындардың тілінен әлде қайда көп қолданғанын көреміз. Алқау, әйләу, бірлән, гүзел, күсу, кібік сияқты сөздер Абайдың тілінде көптен кездеседі. Абайдың тілінің бастаулары осы күнге дейін шағатай жазба тілі деп айтылады. Жыраулар поэзиясы дейді, ауыз әдебиеті, Орта Азия парсы түрік ақындары дейді. Бірақ Абайдың тілінің бастаулары көне түркі тілі екенін ұмытпаған абзал. Мені мұқият тыңдағандарыңыз үшін алғыс айтамын. Благодарим вас, Марлен Ерланова. Уважаемые гости и участники конференции, как вы видите, диалог о величии, о степени знаменитости требует ранжирования всех этих понятий. Он требует продолжения разговора и уводит нас в диалоги о национальном и общечеловеческом, о родном и всемирном. И для того, чтобы продолжить этот разговор в неспешном порядке, мы предлагаем вам присоединиться к нашей конференции. Порядок нашей конференции следующий. В 14:00 мы приглашаем вас на круглый стол, посвященный презентации книги профессора нашей академии, заслуженной артистки Республики Казахстан Саитовой Гульнары Юсуповны о танцевальных культурах тюркских народов. В 4 часа мы проведем одновременно два мероприятия. Мы приглашаем вас в трибуну молодых ученых, где выступают магистранты нашей академии. И одновременно в 4 часа мы начинаем заседание Science Cafe и приглашаем всех желающих вживую в формате уютной беседы продолжить разговоры о великих сынах и дочерях нашей степи. Благодарим вас всех за внимание и желаем всем вам на сегодняшний день и на все последующие дни большого вдохновения и активной творческой работы.